Сұмдық жағдай. Маңғыстауда балдызы әпкесін ренжеткен үшін туған жездесін пышақтап өлтіріп тастаған. Маңғыстау облысы Бейнеу ауданында балдызы туған жездесін пышақтап өлтіріп тастады деп хабарлайды Караван кезет медиа порталы. Қайырлы күн. Екі күннен бері Бейнеу ауданынан бір қыз бала телефон шалып жылап жүр. 18 маусым күні тумаласы қайтыс болған. Оны Бейнеуде туған балдызы достарымен келіп ұрып өлтірген. 1993 жылы туған Мұқанов Ерболат Саттығұлы туған балдызының қолынан қаза тапқан. Үй болған соң ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды. Келіншегімен ренжескен. Келіншегі үйден кетіп қалған. Артынан тойда отырған інісін жіберген. Інісі достарымен келіп ұрған видеоны далада ойнап жүрген балалар түсіріп алған. Бейнеу ауданы полиция бөлімінің тергеушілері: «Істі бұрмаламаңдар. Видеода анық көрініп тұр ғой. Бірнеше жігіт ұрып жатқаны. Қаншерлер бостандықтан не істеп жүр?» Бейнеу аудандық полициясының тергеушілері: «Істі бұрмаласаңдар, жауапқа тартыласыңдар». Бейнеу орталық аудандық ауруханасы қайтыс болған жігіт тірі келді деп справка берген дәрігер мен бас дәрігер: «Сендерді жұмыстан шығартамын. Ісім сендермен болсын». Маңғыстау облысының полиция департаменті басшысы полиция генерал-майоры Аян Дүйсенбаев: «Осы істі қатаң қадағалауыңызды сұраймын. Групповой ұрып соғып жігітті қасақана өлтірген бір топты бүгін қамауға алу керек деп есептеймін. Мына видеода бірнеше адам сабап жатқаны анық көрініп тұр. Бұл істі өз бақылауыма алдым». Ізгі ниетпен Маңғыстау облысы қоғамдық кеңесінің мүшесі Бибігүл Рамазан деп жазды Бибігүл Рамазан. Амын шығарып отырмын. Қолтақ қыз кіресі ана. Сен артынан келе жатыр ма? Қам ана беті бетіне жуып отыр ғой. Ана беті қан дейді. Бетін жуып отыр. Тоқташы. Тоқташы. Жақындап тұр. Камерасы көрді. Сізге жоқтан тұрғыз отыр. Ұрып отыр ана? Йо, тұрғыз отыр. Жо, шапалақпен ұрып отыр беті. Дұрыс ой, оязу керек қой. Кісес қолып кетті. Кісес қолып тұрды ма? Бірсікті алдырды ғой, епбай. Оның ұрып қалған жоқ па, ә?